Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандылықтар 9-шы мамыр күні мәңгілік алау маңында жиналды. Ағадыр кентінің тұрғындары жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай 9-шы мамырда шеруге шықты. Қаламызда қазақ КСР халықтық ағарту ісінің үздігі Аманбек Әбдіхановты еске алуға арналған волейболдан облыстық ашық біріншілік болып өтті. Қарағандылықтар 9-шы мамыр күні мәңгілік алау маңына жиналды. Жеңістің 70-ші мерекесін тойлауға келгендер даңқ мемориалына гүл шоқтарын қойып, батырлардың рухына тағзым етті. Жалпы айтулы күні шаһарымыздың әр бөлігінде концерттік бағдарламалар мен әртүрлі шаралар ұйымдастырылған болатын. Қала тұрғындарының қатысуымен өткен сондай акциялардың бірі өлмес полк фото шеруі болды. Женіс күні облыс әкімі мен соғыс ардагерлері бастаған топ мәңгілік алау ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Батырлардың ерлік істеріне құрмет танытуға жиналған 8 мыңнан астам адам майдан даласында мерт болған боздақтарды үнсіздікпен еске алды. Сұрапыл жылдары облысымыздың 60 мыңнан астам азаматы отан қорғауға аттанып, Мәскеу, Ленинград, Сталинград қалалары үшін болған ұрыстарға қатысқан. 6587 жерлесіміз ерліктері үшін әртүрлі ордендермен марапатталып, аймағымыздың абыройын асқақтатқан болатын. Салтанатқа қатысқан аймақ басшысы қарағандылықтарды мерекемен құттықтап, ардагерлерге алғыс білдірді. Ел есімі, ел есінде деген Сұрапыл соғыста қаһармандықпен елдің бағдай бүкілісін көрсеткен ерлердің есімі біздің жадымызда мәңгі сақталады. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев соғысқа қатысушылармен көп еңбек еткендердің тұрмысын жақсартуға үлкен мән берді. Концерттік бағдарлама барысында майдан даласында ерлікке бастаған әндер шырқалып, сахналық қойылымдар қойылды. Қала көшелері мен соғыс жылдарындағы техникалардың шеруі өтіп, әскери қару-жарақтардың көрмесі де ұйымдастырылды. Біз бүгінгі шеруде Бауыржан Момышұлы атамыз бастаған Панфилов дивизиясын солдаттарын сомдаймыз. Әскери техника, киім-кешек бәрі де сол жылдардағы тарихи шындыққа жатады. Женістің 70 жылдығына ұйымдастырылған тамаша акцияның бірі өлмес полк шеруі болды. Акцияға қатысушылар соғысқа қатысқан туғандарының фотосуреттерін көтеріп, шаһарымыздың орталық көшелерімен жүріп өтті. Қаламыздағы женіс мерейтойын тойлаудың соңы мерекелік от шашумен аяқталды. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елордада өткен әскери шеруге аймағымыздан 17 ардагер қатысты. Салтанатты жиынды үлкен экраннан тамашалауға қарағандылықтарға да жағдай жасалды. Бір жерге тоғысқан көрермендердің саны 500-ге дейін жетті. Толығырақ келесі материалда. Екі бірдей мерекені меңзеп, тікелей эфирде көрсетілген әскери шеруді көру үшін кеншілер сарай алдында жиналған қарағандылықтардың санында шек болмады. Отан қорғау күні мен ұлы жеңіс күніне 70 жыл толуына арналған шеруді тамашалауға келгендер арасында жанұясы мен түгелде келген көрермендер де баршылық. Бүгін міне Қарағанды барлық республика көлемінде 37 мамыр мерекесі тойланып аталып өтуде, сондықтан да бұл ерекше мерекенің маңызы өте зор, бұл патриоттық мереке деп есептеледі. Қазақстанда қарулы күштеріне де дамуына қарулы күштеріміздің елбасымыздың қолдауының арқасында қарулы күштерінің қарқынды дамып келді бәрімізге сөзсіз. Сондықтан да бүгін міне тікелей эфирде қазір сағат 11-де әскери парад өтеді. Әскери парадқа елбасымыз қатысады. Онда қарулы күштерінің Қазақстанда жетістігі, қарулы күштерінің әскери қызметшілерінің дайындығы көрсетіледі. Сондықтан да бүгін мен Қарағанды қаласында, орталық алаңында бүкіл әскери Қарағанды қаласының гарнизонының әскери қызметшілері жиналып осындай тікелей эфирде, сонымен қатар Қарағанды қаласының тұрғындары осындай тікелей эфирде қарулы күштердің әскери парадын көреді. Бүгінгі таңда Қарағанды облысы бойынша 340 ардагер және 19 мың тыл ардагері бар. Соның 17-сі Астанада өткен шеруге қатысса, қарағандылық Қамал Дүйсебеков, ақсақалымыз барлық қазақстандықтармен бірігіп, Ресей алаңындағы шеруге барып қайтты. Аймас Ағатай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Прокуратура қызметкерлері Кеңес одағының батыры Нұркен Әбдіровке гүл қойды. Құзырлы орган өкілдері салтанатты рәсімді ұлы жеңіс күні қарсаңында өткізді. Нұркен Әбдіров ескерткішіне прокуратура қызметкерлерімен бірге туған жиені де келіп қатысты. Соғыс жылдары ерлік танытып, ел үшін қан мен терін төккен батырдың жақыны Әубәкір Сәрсенұлы ағасының жетістіктерін еске алып тұратындығында қуанышты екенін білдірді.
Ардагердің ескерткішіне гүл шоқтарын қойғаннан кейін жиналған қауым бір минуттық үнсіздікпен ұлы отан соғысында қаза тапқан өзге де қандастарымызды еске алды. Атамызды әрі халық батырын қала тұрғындары сый құрметпен еске алып отыратыны біздің отбасым үшін өте үлкен абырой. Кеше Ақтоғай ауданында болдық, онда оған арнап мүсін ашты. Ал бүгін қаламызда Нұркен Әбдіров ескерткішінің қасында теңіз күніне арналып салтанатты шара өтуде. Ардақты ағайын, алда шағын жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды қаласында Қазбек би атындағы ауданның ұйытқы болу мен жеңістің 70 жылдығына арналған мерекелік дастархан жайылды. Злата мейрамханасында ардагерлерімізді ұлы жеңіс мерекесімен құттықтап түскі ас үлестіріліп төс белгі табысталды. Рысқия Қарабековна қан майданына 11 жасында аттанған. Қария сұрапыл соғысты дұшпаныма да тілемеймін дейді. Аштық пен жоқшылықты қатар көрген жауынгер бүгінде еңбегінің еленгеніне бақытты. Соғыс басталғанда мен 30-шы жылғым, 41-ші жыл басталды, сонда мен 11 деймін бе? 11 деймін. 44-ші жылға жейін біз сол шешеміздің артында жұмыс істедік 14 жасында. Менен үлкен апайым болды. Әкемнің қарындасы болды, комбайн айдайтын болды осы. Апайым селкада отырып, егінші септі. Збандап тұрады. Рахмет. Біздің көңілімізге дола, біздің заман теш болса, отан аман болса, Назарбаевымыз заман болса, біз тоқпыз да теш біз. Бізге жастардың осы бейбітшілік тештық керек. Отанымыз теш болса, бізде жаға сот тілеп, еліміздің, халқымыздың тештігін тілейміз. Қазбек би атындағы ауданның басшылығы мен қаламыздың мейрамханалары да қарияларға құрмет көрсетуде сырт қалмады. 30 ардагерге марапат беріліп, бесеуіне төс белгі бұйырды. Қиын қасіретті басынан кешірген әр жауынгерге түскі ас пен мерекелік көңіл күй тарту етілді. Сегодня наша бүгінгі біздің парызымыз, міндетіміз ардагерлерімізге тағзым ету, олар орнатқан бейбіт өмірді бағалау, ер есімін ұмытпау. Ұйымдастырушылар ел ертеңі үшін кеудесін отпен оққа тосып, зұламат соғысқа қатысқан жауынгерлері ешқашан ұмытылмақ емес деп тартысты. Аяжан Дәулетбай, Жаслан Махубеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағадыр кентінің тұрғындары жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай 9 мамырда шеруге шықты. Шеруге аудандық мекемелердің қызметкерлері, мектеп оқушылары мен ұстаздары, ардагерлер де қатысты. Мереке аясында ардагерлерге құрмет көрсетілді. Жеңіс күніндегі мерекеге арнайы қапталып танкке лайықталып жасалған шеру көлігі шерушілерді бастап жүріп отырды. Көк байрақты желбіретіп рухтандер шырқаған халық орталық көшедегі майдангерлердің ескерткішіне келіп тоқтады. Ескерткіш алдында митинг ұйымдастырылып, кент басшылары мен ағадырдың құрметті азаматтары ардагерлер құттықтау сөз сөйледі. Ақсақалдар алқасы да өздеріне ерекше құрмет көрсеткеніне дәні риза. Біз сол соғыстан қайтқан солдаттардың бауырында болдық. Олар бізді отаншылдыққа, ерлікке баулыды. Күн жауын болса да халқымыздың бәрі почти 80% жиналды. Отан соғыстардың ардагерлерін осы 70 жылдықтарымен құттықтаймын. Өмірлер қалған өмірлер ұзақ болсын. Отбасылар аман болсын. Еліміз аман болсын. Халқымыз аман болсын. Тыныштық болсын. Павел Семилетов бүгінде 90 жас теңсерген. Соғысқа 1942 жылы аттанып, Мәскеу түбінде Беларусь майданында соғысады. 1945 жылы елге қайтады. Бейбіт күнде колхозда жұмыс істейді. Кейін геолог мамандығын игереді. Қазіргі таңда Ағадырда қалған жалғыз соғыс ардагері. Мен 3-ші Беларусь майданында болдым, ал Мәскеу түбінде алғаш рет соғыс тәсілдерін үйрендік. Қазір міне ел ішінде құрметке бөленіп отырғаныма рахмет айтамын.
Шет аудан Ағадыр кенті бұрын аудан орталығы олған. Кенттің екі бөлімшесі 48 шаруа қожалығы бар, 12 мыңдай халық тұрады. Аудан жабылып даму үрдісі бәсең дегенмен, қазіргі таңда қайта жандану үстінде. Өткен жылдары спорт кешені балабақша қолданысқа берілген. Ауызсу тартылып, кәріз құбырлар жөнделуде. Қайта жөнделген ардагерлер алаңында осындай нысандардың бірі. Енді Ағадырдың бас жоспары жасалып, халықтың пікірі тыңдалмақ. Ауданның әкімінің көмегімен 13 миллионда ақша бөлініп, ардагерлер алаңы толық қанды реконструкциядан өтті. Я өздеріңіз көргендей, бұл алаңды жағы рәсімі салтанатын өткіздік, гүл шоқ қою, вечный огонь бәрі жасалды. Тас тақталарға міне бұрыннан елінбей көп жазылмай жүрген осы соғысқа қатысқан ардагерлеріміздің аттары қашалып жазылды. Шара барысында гала-концерт ұйымдастырылып, от шашулар атылды. Теңіз күніне орай кент халқына қызықты кеш ұйымдастырылды. Көріктен музейге қойылсын. Кел, достарым, ән бастайық көтер жаңғырын. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда кеңестік көлік өндірісі жасап шығарған автомобильдердің көрмесі өтті. Жеңіс мерекесінде бастары қосылған темір тұлпарлар шаһарымыздың орталық көшелерімен шеру құрып жүріп өтті. Қарағандылықтар көненің көзіне айналған қозғалмалы жәдігерлерге үлкен қызығушылық танытты. Себебі көліктердің қатарында ұлы жеңістің құрдастары да болды. Сергей Задоренко көрмеге өзінің Победа маркалы темір тұлпарымен келіп отыр. 1954 жылы зауыт конвейерінен шыққан көлік бүгінде жүруге жарамды. Қожайыны төрт дөңгелекті серігінің бір-екі қосалқы бөлшегін ғана айырбастағандығын айтып мақтанды. Жаныма қымбат көлікті ешкімге де сатпаймын деген Сергей оны балаларына мұраға қалдырмақшы. Жеңіс мерекесінде ұйымдастырылған көрмеге қатысқаныма қуаныштымын. Кейінгі буын өкілдері осындай көліктердің бар екендігін білгендері жөн. Тарихи жәдігердің қожайыны болу мен үшін мақтаныш, абырой. Көпшіліктің тамашалауына ұсынылған бұл көліктердің әрқайсының терең тарихы бар. Мәселен, мына экспонат сұрапыл соғысты көзбен көрген автомобильдердің ардагері. Көрмеге келген қала тұрғындары бүгінде таптырмас қайналған жәдігерлердің жүргізушілеріне қызыға да қызғана да қарасты. Тарихи кинолардан ғана көруге болатын темір тұлпарлардың тізгініне отырып суретке түсті. Бұл көрме біздің өткен тарихымызға деген құрметіміз. Мұндағы әрбір автокөлік кез келген орта жастағы жүргізушінің жүрегіне ыстық екендігі анық. Дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын көрме 10-шы мәрте өтуде. Биыл бұл бас қосуға 15-ке жуық кеңестік автомобиль мен 8 ретро мотоцикл қатысып отыр. Шара сонда барлық тарихи техника сап түсіп, қаламыздың орталық көшелерімен жүріп өтті. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы студенттер ұлттық лигасы футбол ойындарының ашылуына білім және ғылым министрі мен министрлік өкілдері арнай келді. Студенттер лигасының ашылуында екі ойын өткізілді. Жеңімпаздар енді өзара сайысып республикалық жарыстарға жолдама алмақ. Қазақстан ұлттық студенттер лигасы өткен жылы құрылған. Студенттер лигасы еліміздің футбол федерациясымен меморандумға отырған. Қаламыздағы жарыс салтанатты түрде дәстүрлі рәсіммен ашылды. Спорттық шараға министрмен бірге облыс әкімшілігінің қызметкерлері мен жоғарғы оқу орындарының ректорлары да қатысты. Білім және ғылым министрі Аслан Шаранжипов жарысқа қатысушыларға жылы лебізін білдірді. Студенттер лигасының ойындары онлайн режимінде республика аймағында көрсетілмек. Спорттық ойындарға қатысушылар жылдан жылға көбейіп келеді. Биыл 130 спорттық ойын ойнатылмақ. Әрбір оқу орны бір команда болып саналады. Командалар 4 дивизияға бөлініп сайысуда. Қарағандыда басталған өңірлік командалардың өзара сайысы Алматы, Астана, Шымкент қалаларында жалғасады. Шымкентте 8 оқу орны қатысады, Қарағандыда 4. Алматыда 12 оқу орны, Астанада 8. Жалпы биылғы енді
биылғы ойындарда 36 жоғары оқу орындары қатысады. Кеншілер қаласындағы футбол ойындары кооперативті, экономикалық және Қарағанды мемлекеттік университеттері арасында өткізілсе, Қарағанды мемлекеттік техникалық және Болашақ университеттері өзара сайысты. Нәтижесінде техникалық және кооперативтік университеттер жеңімпаз атанды. Университетіміздің атын қорғау біз үшін мәртебе. Сондықтан да бұл біз үшін үлкен мереке, үлкен қуаныш деп ойлаймын. Барлық командаларға бүгінгі ойында Қарағанды, Болашақ, Қарму, Коперға барлықтарына сәттілік тілейміз. Келесі ойындар айдың соңына дейін жалғаспақ. Тамыз айында жеңімпаз команда Бразилиядағы халықаралық футбол ойындарына қатысу тиіс. Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, Әлия Мұхамедияқызы, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда Қазақ КСР халықтығы арту ісінің үздігі Аманбек Әбдіхановты еске алуға арналған волейболдан облыстық ашық біріншілік болып өтті. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын турнир биыл 5-ші мәрте жалауын көтерді. Жарысқа облысымызбен қатар Астана қалаларына жиналған 12 команда қатысты. Олар біріншілік кубогы мен ақшалай сыйақы үшін шеберліктерін сынады. Турнир жанарқа Абай аудандарының құрметті азаматы, құрмет белгісі, орденінің егері Аманбек Әбдіхановты еске алуға арналған. Аталмыш жарысты марқұмның ұрпақтары 5-ші жыл қатарынан ұйымдастырып келеді. Аманбек Түсіпханұлы Жезқазған мен Қарағанды облыстарында басшылық қызмет атқарып, мемлекетіміздің нығаюына сүбелі үлес қосқан жан. Туған жердің тасына дейін тілеуін жан жүрегімен қалаған, сол жолда маңдай терін төгіп еңбек еткен азаматты балалары мен замандастары, әріптестері осылайша еске алды. Аталмыш турнир ең алғаш шет ауданының Ағадыр ауылында ұйымдастырылған болатын. Жыл өткен сайын жарыстың деңгейі өсіп, географиялық аймағы да кеңейген. Биылғы біріншілікке облысымыздың аудандары мен Астана Балқаш қалаларынан келген 12 ерлер командасы қатысуда. Ұйымдастырушылар басты мақсат ауылды жерлерде бұқаралық спортты дамыту болғандығын айтады. Мынау енді өздеріңізге белгілі, осымен 5-ші жылы осы Қарағанды өңірінде Аманбек Әбдіханов, Аманбек Түсіпханұлының атына осындай волейболдан турнир өтуде. Бұл турнирге 12 команда қатысып отыр. Бұл жерде Қарағанды облысынан, Қарағанды қаласынан 3 команда қатысып отыр. Сондай осы Қарағанды райондарынан да қатысып отыр. Жарыс барысында турнирдің үздік қорғаушысы мен шабуылдаушысы, ардагер ойыншысы анықталып, бағалы сыйлықтармен, грамотамен марапатталды. Жартылай финалда жеңіске жеткен Ақжал құрамасы 3-ші орынды иеленіп, 150 мың теңге көлеміндегі сыйақыға қол жеткізді. Ал ақтық мәреде сүрінген Сарыарқа командасы турнирдің күміс жүлдегерлері атанып, 250 мың теңгені иеленді. Бас жүлде жарыстың кубогы мен 350 мың теңге теміртаулық металлург командасының қанжығасында кетті. Жарыс өте жоғары дәрежеде ұйымдастырылған. Қарсыластарымыз осал болмады. Жеңіске жету қиын болды. Бұл нәтижеге әрине ризамыз. Ұйымдастырушылар аталмыш турнир болашақта да жалғасын табатындығын айтады. Жыл өткен сайын жарыстың деңгейі өсіп, жас спортшылардың жұлдызын жаға бермек. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда көктемгі дәстүрлі эстафета болып өтті. Ұлы жеңіс күніне арналған бұл жарысқа 5000-дай қарағандылық қатысты. Биыл бұл шара қатарынан 70-ші мәрте болып отыр. Эстафетаны бақылап қайтқан тілшіміздің бейнематериалы. Ұлы жеңіс күніне арналған спорттық шараға қатысқан жастардың саны 5000-ға тартады. Мектеп қабырғасындағы оқушыларынан бастап, жоғарғы оқу орындарының студенттері бастаған спорттық шара қаламыздың қақ ортасында болды. Хотелось бы полегче, но все равно тяжело. Қаншама жерді жүгіру маған қиынға соқты, алайда барлық мүмкіншілігін салдым. Соңғы айналым қалғанда өте қиын болды, маған ұнады. Денсаулық болса, келер жылдары да қатысамын. Ал аға буындарымыз бүгінгі күнге дейін беріліп келе жатқан эстафетаның қиындық кездері де, яғни соғыс жылдары да болғанын айтады. Бұл спорт түрі қатысушыларға жеңіске жігер сыйлап қана қоймай, болашақта тыныштық болады деген үміт ұялатқан, дейді Владимир Рыжков. Люди вышли на эстафету. Соғыс жылдарда спорт шарасы өтті, сол кезде қатысушыларға эстафета бірлік беретін, ынтымақ орнататын. Міне осы күнге дейін жалғасын тауып келеді. Бұл жастарға да үлгі болмақ. Бас жүлдеге 36 кубок берілді. Сонымен қатар барлық қатысушылар сыйлық пен марапатсыз қалған жоқ. Аймас Ағатай, Исламбек Осман, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Премьер-лига ойындарының 11-ші турыда қарағандылық Шахтер футбол командасына ұпай әкелмеді. Өз алаңында Ақтөбеден 0-1 есебімен ұтылған кеншілер 1-ші лигаға тағы бір қадам жақындай түсті. Маусым басталғалы бар жоғы 5 ұпай жинаған қарағандылық ұжым турнирлік кестеде соңғы орында тұр, ал Ақтөбе болса әзірге көш басында. Қазақстанның кәсіпқой футбол лигасының 11-ші туры аясында Шахтер өз алаңында Ақтөбені қабылдады. Ойын тізгінін бірден қолға алуға тырысқан кеншілер сауатты шабуыл ұйымдастыра білгенімен қызыл жейделі қорғаушылардың қамалын бұзудың амалын таппады. Гол салатын бірнеше мүмкіндікті пайдалана алмаған қарағандылық ұжым қарсы шабуылдардың бірінде өз қақпаларын аман алып қала алмады. Ақтөбенің қарамаржаны Данило де Оливейраның шірене тепкен добы қарағандылық қақпашы күзеткен тордан табылды. Ойынның екінші бөлігі өзара алма кезек шабуылдармен ғана есте қалды. Қарағандылықтар футбол добын қарсыластарының қақпасын маңына дейін жеткізгенімен шабуылдың соңғы нүктесін қоюға ешкімнің де батылы бармады. Төрешінің соңғы сықырғына дейін қонақтар қарсы шабуылда да кер серпілген допқа да бірінші болып жетіп отырды. Кездесуден кейінгі баспасөз отырысына келген Ақтөбе командасының бас бапкері футбол алаңының сапасына көңілі толмағандығын жеткізді. Мұндай алаңда футбол ойнау қай командаға болмасын мүмкін емес. Сол себепті де бүгінгі нәтижеге көңілім толады. Жанкүйерлердің көңілінен шығатын әдемі ойын өрнегін көрсету үшін соған сай ойын алаңы болуы керек. Шынымен де қарағандылық ұжымнан бүгінде береке кетті. Директорсыз жұмыс істеп келген клуб енді бас бапкерсіз де қалды. Оның қызметін уақытша Каландар Ахметов атқаруда. Дегенмен отандық премьер-лига жалғасуда. Келесі турда Шахтер сырт алаңда Шымкенттік Ордабасымен күш сынасатын болады. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.